Қымбатты көрермен, Таңшолпан төрінде кешегі жарыстың үшінші күні жарқырап шыққан чемпиондар, енді аударыспақтан бесінші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының жеңімпаздары келіп отыр. Қымбатты көрермен, ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер, чон саламлар. Уағалейкум ассалам. Қалайсыздар? Жақсы, Аллаға шүкір. Жақсы. Ал, сіздер қандайсыздар? Құдайға шүкір, жақсы. Иә, енді елімізге қош келдіңіздер. Енді қонақжай төрімізде өздеріңізді көргендерімізге бек қуаныштымыз. Енді қырғыз елінен бастасақ, қонақжай екенімізді көрсетіп, енді өздеріңіз қарсы болмасаңыздар, қонақ сыйлаған еліміз. Иә. Қалай жеттіңіздер, қалай келдіңіздер? Содан бастасақ. Жақсы, біз әме атай чартерный рейсмен келдік, спортсмендердің бары, машықтырушылары, ошондай эле делегацияның барын ошонда келдік. Мен ушу халықаралық федерацияның атынан төреші қатары мындай келдім, бұлар болса команда бардығы чогу келді. Абдан ыраазыбыз, бешинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюн жогорку деңгээлде уюштурулуптур, жакшы деңгээлде өткөрүлдү, аткарыла турган оюн өтө турган жердин баары мыкты даярдыкта экен, спортчулар да мыкты даярдандыптыр. Биз абдан ыраазыбыз. Күмүшбек мырза, энди өзүңүз биздин казак балуандар менен күрөшүп да енді ат үстінде аударыспақта да енді бір тәжірибелі палуандардың бірі өзіңізсіз. Жалпы осы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына қалай дайындықпен келдіңіз? Және біздің осы палуандармен түсуге қалай ерекше дайындалған шығарсыз? Біз ұшу 5-ші дүниежүзілік көшпенділерге ұшу қазақ туғандардың спортсмендері қатты жақсы дайындалып келіштір. Мұрын 2018-тағы бизге барган 4-чү дүйнөлүк көчкөндөр оюнунда 3-чү күн дүйнөлүк көчкөндөр анда ушу Миржан Кошалиев менен Кудайдын буйругу болуп мен утуп алгам. Анан бул 2024 кече утулуп калдык ушу Миржан Кошалиевке. Жакшы дайындалып өттүбүз. Энди Биржан мырза, өзүңүз айтсаңыз, бул жолгу дайындыктар калай болду? Энди тажрыйбелүү палуан ретинде өзүңүз сөзгө тартсак. Ассалам алейкум. Бұл жолы бұл жарыста өте жоғары деңгейде дайындалдық. Алты ай дайындалдық бұл жарыста. Март айынан бері дайындалып келатырмыз. Аллаға шүкір, соның жемісін көріп, сол еңбектің арқасында жеңіске жетіп, қазақ елін қуантып, қазақтың олимпиадасы болай айтқанда. Ерекше сезімде болдық, олимпиадан ұтып келгендей болдық. Енді Біржан мырза, сіз 100 плюс салмақта, яғни түйе палуансыз. Осы салмаққа арнайы түрде дайындалдыңыз ба? Иә, осы салмаққа арнайы түрде дайындалдым. Тамаша. Енді дүниежүзілік көшпенділер ойыны біздің еліміз өтетін болғаннан кейін біздің палуандар, өздеріңіз білесіздер, бір жыл уақыттан астам уақыт бойы осы ойынға дайындалды. Қырғыз палуандары қанша уақыт дайындалды? Бізде мандай мүмкіншілік болбай қалды шындығында. Балдар ушу 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына келерде 20 күн сборда жүріп, анан келішті де, анын үстіне бізге шындығында аттарыбыздағы, эмелерибиздағы толық дайындалбай болды. Ошо толық жылға эметпей қалды, жылмабай қалған ошондон болуп калды деп эсептейбиз да. Енді Сырым мырза, өздеріңізден де сұрасақ, жалпы финал қалай өтті, жарыс қалай өтті? Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Мынау 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны біздің елімізге бұйырған екен, 5-ші өтуі. Өте қуанып жатырмыз. Мынау қазіргі айтатын болсақ, мынау аударыспақтан 5 алтын 1 күміс. Бізге көп сұрақтар қояды. Басты қарсылас қай ел? Біз айтамыз, өзіміздің бір туған осы қырғыз елінің палуандары. Үйреніп қалған жау атыспаққа жақсы дейді. Мына палуандардың бәрімен белдесіп күресіп жүрген палуандар. Біз бұлар алаңда қарсылас болғанмен, бұлар өмірде доспыз, аға іні болып араласамыз. Мына палуандарға да тосын жеңістерін балуандар. Енді ол бөрде екі елдің арасында өтіп жатқан жоқ, бұл бөрде көп ел қатысып жатыр, білесіздер. 89 мемлекеттен спортшылар. Бұл алланың берген бұйрығы шығар, бірінші екінші орын деп, оған да жеткенге шүкірлік қылу керек. Осы көшпенділер ойынына келген балуандардың бәріне сәттілік. Әлі ойын жарыс әлі аяқталған жоқ, біздің аударыспақ өз мерейіне жетті, екі күнге созылды. Қуанып жатырмыз, алтын алып. Мынау өзіміздің елде болғаннан кейін білесіздер, андай спортшыға үлкен нагрузка, ол жауапкершілік өте ауыр болады, қиын болады. Өз еліңде күресу деген артында халқың қарап тұрған кезде күресу қиындау болады. Одан
өзгөлгө барып күрөшкөн сәл оңойлоо болот булай айтканда. Энди баарды салып күрөштүк, 6 ай күрөштүк. Бүгүн биз айтатын болсок жана жаттыктуруучуларыбыздын пийнети өтө көп. Жанбадыр Бегумсаев деген баш жаттыктуруучумуздун ал бизге эткен эмгеги адал. Булай айтканда, сол кишилердин аркасы, биринчи Алланын аркасы, экинчи сол кишилердин аркасы башкасымызда болуп, окуу жаттыгуу жыйын убактылуу иштетип, күнүнө 3 мезгил жаттыгуу иштедик. Сол төккөн терин аркасында осындай жеңиске жетип аткан чыгармыз деп өзүбүз ойлойбуз. Арине. Айтор колумуздан келген осу бизди Казакстан элине осылай үлөшүмүздү косайык, спорттун кай түрү болсо да деген өзүбүздө ойбуз. Осу биз аударышпак спортунда жүргөндөн кийин казак элине шамамыз келгенче күрөшүп, алтын сыйлаган жагдайыбыз бар. Казак элин куттуктап коебуз. Казыркы таңда казак эли биринчи орунда келе жатыр экен, алтын медаль санынан. 24 алтын медаль бар. Мына сапарда жүргөн спортчуларга сәттілік, отбасыларына аман эсен жетсин дейм. Құтты болсын тағы да. Тамаша. Енді біз қырғыз қазақ бір туған деп жатамыз ғой. Десе де, қазақтардан бөлек өздеріңіз үшін қай мемлекеттің палуандары қиынға соқты? Микрофонда алып, жеке-жеке айтып шықсаңыздар. Айт. Саламатсыздар ба? Құрметті қазақ туғандар. Біз ұшы 60 кг салмақта жеңісіп келдік. Қырғыз мемлекетінен келдік. Ұшы. Даярдыктар жакшы экен казак элинде. Айда чоң деңгээлде даярданышыптыр. Биз ушу экинчи орунга күмүш медалдын ээси болуп отурабыз. Биздин кичине кемчиликтерибиз бар экен. Ошонун себебинен экинчи болуп калдык деп ойлойм. Биздин даярдыктар кичине жакшы жетишпей калдык да, толук болбой калды. Ошонун себебинен ушундай ийгилик болуп калды деп ойлойм. Бизде анын үстүндө ушу 2022 жылы жаңы эреже иштелип чыккан международный. Бул эрежеде ушу аударышмактын правиласы кирген да көбүнчө. Бизде эреңиш деп коет Кыргызстанда. Эреңиштин көп правилалары алынып калган да. Ошол себептен да кичине биз аксап калдык го деп ойлойбуз. Ошо бизди жалпы жыйынтык боюнча биринчи байгени казак туугандарыбыз алып отурат, куттуктайбыз. Рахмат. Байгеңиздер кутту болсун. Ошо казак кыргыз бир тууган дейт, ынтымак деле ушундай. Бул чоң деңгээлде улам өнүктүрүп ошо аударышмакты, эреңишти өнүктүрүп чоң деңгээлдерге бир олимпиаданын деңгээлине чейин киргизгенге жеткирсек, аракет кылсак жакшы болот деп ойлойм. Баарыңыздарга рахмат. Ал Ислам мырза, сиз алтын алдыңыз го. Өзүңүздүн карсыластарыңыз жайында эң кыйыны калай болду, финал калай болду, сол жайлы айта кетсеңиз. Ассалому алейкум. Жалпы казак туугандар, боордош эл. Финал жакшы болду. Казак туугандар күчтүү, аябай күчтүү даярданып келишиптир. Кыйын болду, оор болду. Каршылаштардан азыр мындай оңой болгон жок. Баары эле күчтөнүп, аударышпашы өсүп келатат. Буюрса. Жыл сайын. Жыл сайын өскөндүн үстүндө да. Тамаша. Энди өзүңүзгө жалпы бул жарыш калай болду? Неси мени эсте калат сиз үчүн? Бул жарыш мага өтө эсте калатындай асер болду негизи. Мен экинчи орун алдым Аллахтын каалоо менен. Карсыласым болсо мына палуан Ислам. Осу экөөбүз финалда кездештикда. Энди бул жерде мен финалдык бәсекеде эреже боюнча негизи аударышмактын эрежеси боюнча негизи мен уттум да бул жерде. Энди өзүм менин жаттыктуруучум Жаңбатыр Бегумсаев өзүн камчысын лактырды эрежеге сәйкес. И кийин далилдей алмады да. Энди ушундай төрөчүлөрдүн катектери болду негизи. Энди оган да шүгүр. Биз буну токтоп калмайбыз, Алла кааласа. Бул бизге үлкөн жоопкерчилик. Ары карай шыңдаламыз Кудай кааласа. Али талай жарыштар бар. Арине, алда. Эки эн келесе көчмөндөр
Аллах қаласа Қырғызстанда өтеді екен, соған дайындаламыз. Бұдан да мықты дайындықпен барамыз Аллах қаласа. Сол жақсы бәрі. Міндеттерді. Енді осы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына ең көп келген жанкүйерлер осы қырғыз елінен екен. Мен мындай айтқым келеді, біздеке аударыспақ қазір ат үстінде күреш болып аталып қалды. Ұшу елер алық федерация түсілген бұлтыр. Ойлайым, азыр ұшу президент бізде Марат Жұман, Қазақ республикасынан. Ойлайым, азыр ұшу дүниелік деңгейде жоғары көтере алады деп, әрекет қылып отырғандан. Біз басқа мемлекеттер қолдап отырмыз. Мына ұшу 5-ші дүниелік көшпенділерге орыс мемлекеті жақшыдар мен келіпті, өзбектер, андан кейін венгерлер де қатысып өздерінен, даже бір америкалық спортшы қатысты. Бұл ойлайым деңгейдің өсіп жатқаны, басқа мемлекеттердің қызығушы пайда болып отырады. Ошон үшін ойлайым аударыспақ осы ат үстінде күреш дейміз, ошол дағы жоғарылап өседі деп. Басқа қолдан келсе мемлекеттер дағы тартысуымыз керек бұл спорттың түріне деңгейді көтеріш үшін. Иә, енді тұңғыш көшпенділер ойыны өздеріңіздің елдеріңізде болды ғой. Келесі жылы енді өздеріңізде де өтеді. Дайындықты қашан бастайсыздар? Біз қазір мына бүгін бияқта көшпенділер ойыны бітсе ертеңнен бастап біз де көрісуіміз керек. Біз де әрекет қыламыз. Сол сіздерден кем қалмай дағы доғыру деңгейге көтергенге әрекет қыламыз. Әрбір кейін қалған мемлекет бұл спорттың түрін деңгейін көтеруге әрекет қылуы керек деп ойлаймын. Енді көшпенділер ойынан кейін қандай додаға, қандай сайысқа сіздер дайындықты бастайсыздар? Алдағы бір жоспармен бөлісіңіз. Енді бізде алдағы өзіміздің ел чемпионаты, Қазақстан чемпионаты әлі өткен жоқ. Ересектер арасында осы қазан айында өтеді деп отыр. Сосын Азия чемпионаты өтейін деп отыр. Ересектер арасында жоспарда бар. Енді біз барғаннан кейін тағы сборда боламыз, жаттығуда боламыз. Біз өзіміздің ел чемпионатымызды білесіздер, өте тартысты өтеді. Біздің әр өңірдің әр облысының палуандары өте мықты, қарсыластарымыздың бәрі мықты палуандар. Енді солармен, соларға қарсы жұмыс жасаймыз енді, Алла қаласа. Тамаша. Ал қырғыз елінің палуандары осы жарыстан кейін, осы додадан кейін қандай алдағы уақытта жарыстарға дайындаласыздар? Азия чемпионатына келеді олар. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Құдай бұйырса, біз ұшу финалдан екінші орын болдым, мен 70-кілограмм салмақта. Алматы деген балбанмен шықтым. Біз бұл жол құсында ұшу өткен сарнайлар, өткен сайын, жақсы ережелер өзгөрілік, жақсы ат үстіне жақсы дайындан алыбай тауыз, ережелер жақсы үшін алыбай, қазақ елінің аударыспақ кемесі кіргені ұшу ережелеріне жақсы үшін алыбай ұшу. Кейінгі Азия чемпионаты өтеді ұшу Алматыда бұйырса. Ұшу жақсы дайындалып келеміз. Біздік ұшу правилалар бойынша ат үстінде ерден таза жеңіш ұттық қол десек, ұшу адашып қалып отырмыз. Ең еркін іштей алмай отырмыз, таза ұтылып қаламыз қой, очколарды түсінбей ұшындай. Басқаша болып, бізге ыңғайсыз болып отырды да. Құдай бұйырса кейінгі немеде жақсы дайындалып келеміз. Енді біз аударыспақты айтып жатырмыз ғой. Көкпар қашан тартады? Көкпар 12-ші күні финал. Қолдауға барасыздар. Қырғыз елі мен қазақ елі. Енді ең тартысты, ең бәрі күтіп отырған, барлық жанкүйер күтіп отырған осы көкпар ғой деймін. Қазақ пен қырғыз арасындағы көкпар. Қолдауға барасыздар ғой бірге бәріңіз. Барамыз. Тамаша. Ендеше қымбатты көрермен, біз 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынында осы өздеріңізбен тағы да қауышамыз деген ойдамын. Енді біз сіздерге сәттілік тілейміз. Қазақ қырғыз әрдайым бір туған болып қала береді. Біздің енді елімізге тағы да қош келдіңіздер дейміз. Ал қымбатты көрермен, өздеріңізге ұсынатын ақпарат алда көп, сондықтан арнадан алыстамаңыздар.